А, мынау. Қосып қойдыңыз ба? Енді қостым. Жаңа қосылған сияқты мынау. Жоқ, қосылған жоқ. Көк жаным. Енді ен жан біне, міне, жан. Мына қазақта сөз бар ғой, ағайын жақын болар бір туған соң, әйелің жақын болар ұл туған соң дейді. Біз соны соған мән бермейміз де, еркек мына қалайда, мына өзі ұлды болсам дейді да, бәрінің арманында, қандай еркек болсын, не атында пәмілем қалсын ұлды болсам дейді. Сөйтіп жүреді да, ал енді қарасаң, мына қыз бар еркектерменен ұлы бар еркектердің айырмашылығы жер мен көктей де қалай. Мен осыны зерттеп көрдім да. Мына қыз туа беретін әйелдер болса, ол әйел міндетті түрде еркекке тәнті соны айтқанымен жүреді да. Ұл туған әйел ол өзің айтқанын жүргізеді. Міне ол жалған қосылмай ғой. Сонда ғой ағайын жақын болады бір туған соң, әйелің жақын болады ұл туған соң деген. Ұл туғаннан кейін сен ағайыннан ажырап ұстайсың. Ал мен қызы бар деп ол ағайыннан ажырамайды. Осындай бір өйткені анау мен ұл туып бермедім деп әйел өзінің өмірі ғана еркектің алдында кінәлі сезінеді де, ол қалай да сол еркектің айтқанынан шықпай отырса, ұл туған әйелде ол басталады. Мен саған ұл туып бердім ғой, болды деген. Сосын енді оның рухани тұрғыда да басымдылық пайда болады. Себебі неге? Ұл бәрі шешесінің айтқанын істейді. Менде де осындай жағдай болды. Ұлдар өсті, олар менің айтқанымды істеймін, бұрын үйреніп қойған. Ой, қойшы, әкеңді қойшы дейді да. Бұрынғы шешеміз дейсің, әкең айтамын деп қорқытатын да ма? Бірден болса мен сонда әкеміз бізге бір саусағымен түрткен емес. Әкең айтамын, сау атамын деген қорқып кететініміз да. Қазіргі біздің жаңа тәрбиеміз бірден болса, ой, оны маған жібер, әкеңді өзім қатырамын дейді да. Сосын сонымен сөйтсек, ана ұлдың айтқанын шеше арқылы біз істеп жүргеннен кейін ұл деген ләзір болады деген да міне. Міне. Ұлың жақын болар бір туған, сен ұлың айтқан істеп кетесің да, шеше арқылы. Міне осындай қазақта осындай жағдайлар көп қазір. Мен де соған түстім да. Әйел мына мен балдарым бәрі ана шешенің айтқан істейді. Сосын сөйте келді да, ол ана бірте-бірте ең жаманы қазіргі еркектер егер табыс табатын болса, табыс керектер, олар қанша дегенмен ана әйелді өзінің айтқанымен жүргізуге тырысады, өзінің дегенімен болдыруға. Мейлі қандай мықты әйел болғанмен де, ана ақшаға тәуелді, дүниеге тәуелді. Бұл да керек. Ал егер де әйел табыс керек болатын болса, еркектің ол кезде болды деп ажырайтын деген. Бұл да қазір қазақта болатын қасірет. Ақша бар кезде енді қазір осыны табыс керек еркектер өзін осыны пайдаланып та, өз дүниеңді тауып тұр ма, сен енді әйелің тәрбиелесең сол арқылы. Оңай тәрбиелеуге болады да. Оңай тәрбиелеуге болады. Осын көбісіне болады. Ал енді жасың келіп, қазіргі көп неде болатын жасы келіп, өзі табысы, балдар табыстатқаннан кейін бәрібір сені жаңағы әйелің басқарады. Міне қазіргі. Бұның бәрінен құтылатын не? Бұның бәрінен құтылатын міне ата жолы шариғатының әрпім. Ондай бар мына атам дейді, елді басқарады, әжем атамды басқарады деген. Міне осындай жағдай. Әжем атамды басқарады дейді, атам елді басқарады. Қазір осындай жағдай барлық жерде жүр ғой. Мен еркектердің көтере алмай жатқан, еркектердің жүректерінің сұсы жоғалған, осының бәрі айналып келген әйелдер сендерден. Бірақ бұны біз еркектердің бәрін әйелдерге қарсы қойып, біз ешқашан жеңе алмаймыз. Бәрі жеңіп тұрған. Бұл жерде мына әйелдерді әйелдерге қарсы қою арқылы біз жеңеміз. Мінекей, қазір сендер қуат өндіріп жатсыңдар ма? Осы дүниенің де қазақтың да осы еркектердің бәрін кілті сендерде тұр мінекей. Жалғыз сендердің өздерің байларың емес. Бұл қазақтың бар еркінің кілті сендерде. Бір әйел бұзылса, ел бұзылады. Бір еркек бұзылса, бір шаңырақ бұзады деген сонан шыққан деген. Сондықтан сендер қазір қазақ халқының осының түзелуіне сендер қазір жүрсіңдер, бастарын салбырап, тек қана осының жағдайың жақсы болса керек дедім. Қазақтың жағдайы жақсы болатын деген, бұны деп ойлап жүрген, мен әйелді мен көре алмай жүрмін де. Қайсың бар болды? Қазақтың елі түзелсе екен деп не ойлаған. Жаным пейілді, жоқ ешқайсында. Тілейміз аңыз. Тіле, ол тілеу деген әшейін, ол масқапша тілеу деген, амал керек. Міне қазір сендер масқап отырып алып тілейік қана өйте, осының бәрі өтірік әңгіме де, сен амал қылайын алайын. Сен амал қыл құр тіліңмен тілеген неге не болады? Ол тілім тілеп отыр ғой, бәрі намаз оқиды, бәрі тілейді, кім тілемейді? Ондай маған андай сөздерін айтпаңдар тілеймін, көрін сенден. Ана сенің амалың әр адамға сауап жинасқан, ол неге? Өлі ырза болмайды, тірі баймайды деген мінекей. Сендер өздерің осы өлінің ризалығын алу үшін жалғыз өз аталарың емес, мына халықтың да аруақтарын көтересің, соған қызмет жасаңдар, неғұрлым соны көбейсеңдер, міне сол сендердің тілегендерің мінекей. Құрып отырып алып, мен тіліммен тілеп жатырмын, мен намаз оқып жатырмын деген ана мәсхаптың, ана арабтың салтын алып тастаңдар.
тілесең, сен тілең өз басыңа. Сені қатын үшін елді жем деген Құранда да әлемде болған емес. Қатын үшін елді жемейді Алла Тағала. Еркектерді Алла әйелдерден артық жаратқан. Сенің тілегің, мінекей, мына қазақта айтады. Еркектің тілегі есікке дейін алып келеді. Әйелдің тілегі төрге шығады. Сен үйіңдегі нәрсені мен халыққа тілеймін деп оны айтпаңдар. Мен қажыға барып тілеп келдім деп. Осының бәрі өтірік нәрсе. Сен үйіңе, отбасың, қауымың, міне тілегің соған ғана жетеді. Бірақ сенің қызметің, сенің жасап жатқан нәрселерің, ана әруақ сауабың, ол бүкіл қазаққа керек нәрсе. Осы жағын ұмытпаң. Кәні аққу деген осы керемет бәрін сөйтеді деген түсінбейсіңдер. Бұл жерде сендер шынменен тілесеңдер, шынмен жасыңдар еркекті көбейтуге тырысыңдар. Еркектер шықсын алдына, қалайда. Еркекке қуат қосыңдар деген. Өз байларыңды шығарсаңдар, міне сендердің тілектерің қабыл болғандар. Өз байларың сендерге Алла жолында соқпайынша, сен тілеп отырмын деген бәрі өтірік мен сенбеймін. Міне. Менің үлкен әйелдің өзі тілек қабыл болмай қалды. Өйткені ол менен ажырап қалды. Мен маған ажырап қалғанда, ол қазір оның тілегі үймен ғана шектеліп қалды да, ол қазақ халқына осы қызмет жасайтын кезде, әбілсіз мойныңнан ұстаймын деді, ақыр мойнынан ұстады. Мойын деген сендерсіңдер мінекей. Бұның бәрі қазір мінекей қазір ата жолында осына көзқарасты қалыптастыру керек. Кімнің қандай қызмет, кімнің дәрежесі қандай, кімге қандай нәрсе өт, осыны сендер қалыптарға түсіндірулерің керек. Енді тағы бір сөз шығыпты, мынау ол да жақсы. Мынау кім Маңғыстаудан жатып, мен әйелім өздері 40-қа толмаған. Маған тоқалып беремін деп отыр. Сендер қалай қарайсыңдар дейді. Қарашы міне. Ол өте жақсы. Бұрын тоқал түгі қатын деген сөзіңізден қырғын соғысатын тұғын. Шайтан деген неге айттың дейтін тұғын. Ол сөйлеп айтып отыр, сендер көп. Оған ешкім бір жауап та берген жоқ, үндеген жоқ. Ол деген сөз қалыптасып келеді жастар. Бірақ оған да түсіндіру. Ол оның артында тағы да ол не тұр? Онда әбілістің артында қақпаны тұр оның сөйтіп. Қазір жастар сондай тоқал алуға сөйтіп, қалыпты сөйтіп бұрады да, бірақ жастар сосын ертең осыдан барып тұқым бұзылады. Бұл жерде сен қасиет, мінекей қазір жасы 50-ге ай болатын. Ай болады, мен үшін әлі ол екінші әйел болып дайын емес. Өйткені ол белін тазарып болған жоқ, оның тағын тазарып болған жоқ, ол тағы әйелетін болса, соның тағы анау өзінің тағын онан сайын құртатын дейді. Сондықтан әуел өзінің тағын тазарып болуым керек. Ақпақсылық меңгеруім керек. Қазір басқа жол жоқ. А болмаса, ол тек нәпсінің ғана қалауы бар. Міне осында айту керек сендер. Бұның бәрін мен айта бермеуім керек қой. Ал жарайтын енді. Осыдан да енді біз шаршап отырмыз. Жоқ, мынау от деген барлық әдеп кезде ол бірінші тіршілік оттан басталады. От туралы әңгімелер көп. Мысалы қазір отты алып тастасаң не болады өмірің бәрі? Біздің бәрі оттан тұрады ғой. Бірінші негіз от, өмірдің мәні оттан басталады. Әлем жаратылғанда оттан басталып жатты. Кейін жарылыс болды, басталды. Енді әрі қарай енді мына қазір мынау өсімдік ең бүкіл тіршіліктің басы өсімдік. Біздер үшін дүниенің басы тіршілік. Ол да өсімдік, ол да оттан пайда болып отыр. Сонан кейінгі анау мақта, сосын май, мал. Мал қуатқа келіп, барлық кеп, иіске кеп тұрады деген екен. Осы шырақтың өзінде қаншама ұғым тұр. Бір, екінші жағынан енді бұл шырақ не үшін жағылады? Біз қазір көбісі мына ұмытып кеткен былай неғым айтты, ана Құранда айтылған екі көк пен жердің арасын теріс ойларынан жараттым деген. Теріс ой деген не? Теріс ой деген вакуум. Ауада, ауаның, мысалы, ауаны жұтқан кезде, ауаның ішінде теріс ой бар, вакуум бар. Яғни бос кеңістік бар ауаның ішінде. Бос кеңістік бар, теріс ой. Егер де сол енді біздің денемізде, әр нәрсе тығыздалған сайын, оның ішінде бос кеңістік көбейе бастайды. Тастың ішінде бос кеңістік көп. Суға қарағанда. Су сұйық қой. Суға қарағанда таста мына металда бос кеңістік көп. Бос кеңістік көп, яғни ол өзіне тартады не нәрсені, қуаттарды өзіне жұтады да. Адамның ойында, бәрінде осындай жоқ. Осындай жағдайда мінекей ауаның өзі бір шыққан кезде, онымен бізге біз соның ішінен бос кеңістік қоса жұтамыз. Соны қоректенеміз, яғни теріс оймен қоректенеміз. Теріс оймен қоректенгеннен кейін ол мына миға көбінесе от деген миға апарып тұрады ғой. Сол мидың өзі Құранда айтқанда сендердің миларыңды дейді шындықпен бұрсаң быт шыт болып кетеді. Ми деген өтіріктен жарылады. Ми өтіріктен жарылады. Ол қалай?
Мы ана көрмес біздің көрген нәрсенің бәрін теріс деп тұрады. Фотоаппараттар теріс айна ғой. Сол сияқты біздің көзіміз ана алдыма миллион теріс деп тұрады. Терістеу арқылы міне ол философияда бар. Не нәрсені терістеу арқылы түсінеді. Егер терістеу болмаса, сен еш нәрсені түсіне алмайсың. Құдайдың барлығын түсіну үшін сен жоқты түсінуің керек та. Жоқты түсінбейтін болсаң, сен Құдайдың барлығын ешқашан да түсіне алмайсың. Бұл да терең ұғым. Жоқты білмесең, енді сен байлықтың қадірін білу үшін сен жоқшылықтың қадірін білуің керек. Жоқшылықтың қадірін білмейтін болсаң, сен байлық ешқашан да көре алмайсың. Ол жоқшылық қой. А теріс ой деген соның пайда болады. Терістен болады. Бәрі терістен пайда болады. Енді аурудың қадірін білу үшін сен денсаушылықтың қадірін біл. Ауру көрініп тұр, жерің ауырады. Денсаушылық ешқашан да көрінбейді. Сен денсаушылығың кімнің денсаулығы қандай, кім біледі? Білмейміз бе? Деніміздің қандай, өйткені оның ақыл бәрі кіреді ғой. Ол денсаулық білсін жоқ көрінбейді. Бірақ жоқ болғаны ең құнды нәрсе ғой ол деген. Ол қайдан болады, денсаулық қайдан? Сол теріс нәрседен, егер де қазіргі жағдайда біздің ауру неге көбейіп кетті? Аурудың көбейіп кеткен себебі біз сол ауруға күресу амалын жоғалтып алдық. Яғни бізде ол амал қаяқта жоқ. Бізде осын соны ана иммунитет бөлу соны меңгеретіндер. Соны ауырып, мына өлмей тұрып өле білу керек та. Өлім деген жоқ қой, жоқ болып кетесің. Сондықтан сен өзің соны күні бұрын өлу керек. Сонда мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген деген өзі біздің әрі өлім деген қандай? Сенің анау терің мың рет тірейді екен. Өледі, қайтадан тірейді. Себебі неге? Сен тіріңе ақ теріңе жазылады. Жаман нәрсенің бәрі. Соның бәрі өлу керек. Егер сол жамандықтар сен теріңді өлтірмейтін болсаң, сен сол жамандықпен өмір сүресің да? Міне. Құпия қайда тұр. Сондықтан сенің бала адамдардың бәрі күнәдан жарылады деген Алланың келіші. Сол шошып кеттің ғой, қалай сонда деген? Иә деген адамдардың бәрі күнәдан жарылады деген. Сосын барып, ал деген ана егер деген онда адамзаттың бәрі періште болып кетсе деген де. Періште деген күнәсіне болмыс қой жаратылған. Онда деген бәрін жояды да Алла тағала қайттан бастан бастап жаратады деген күнәдан деген. Күнәдан біз жарыламыз. Бәрі күнәдан жарыламыз, өйткені күнә деген не? Ол қатты заттардың бәрі мынау тұрған бәрі күнә. Күнәдан жарылады. Мына материалдық әлем күнә болып тұрған. Сондықтан не? Бұл әлемді жалған дейді. Қазақты жалған дейтін. Біз ол сол күнәні пайдаланамыз сол материалдық әлем. Онсыз өмір сүре алмаймыз. Соның ішінен не істейміз біз енді? Соны қорытып өзімізге керек емесін шығарып тастаймыз. Ішіндегі оның ішінде жақсылық бар. Соны айтқан сендердің жік көрген нәрселердің ішінде жақсылық бар. Жақсы көрген нәрселердің ішінде жаманшылық бар деген. Міне. Барлық қана ойшылдық деп соны деп тіреді да. Сондықтан біз не істейміз? Бір соның бәрін біз шынығуымыз керек. Қазіргі замандағы мына осы күнә қарсылықтар бұрынғы замандармен бұрынғы дүниестен мүлде келмейді. Қазір сасық иіс ондай күнде кем сондықтан біздің аталарымыз пәлен әуле болған еді. Мен қожа едім, мен де қожа боламын деген ол ақымақтық та. Сен осы заманның қожасы бола алдың ба? Сонда қожасың болмаса, сен атаңның қожа болғаны ол ешқандай ол сені тек қуат алған керегіңше. Сенің бір байлығың бар. Біздің ата-анамыз біздің рухани байлығымыз ол. Ол біздің оны біз аламыз ба, ала алмаймыз ба? Ол Құдайдың қолында, береміз бе, бермейміз бе? Бәрі Құдайдың қолында. Міне осындай жағдайда қазіргі заманда біз осы заманға сай біз адамдық ғылымдылықты қалыптастыруым керек. Ол үшін ол заманда бәрі керек, бәрі меңгеру керек. Осы заман соның бәрінің ішінен біз пайдасын көруіміз керек. Сондықтан қазір енді мына шырақталықта ол өйткені ол бұрынғы заманда жақпаған шығармыз бұрынғы заманда. Өйткені қажет еттің өзінде сасық иіс болмаған да. Бірақ қазақта болған ғой әуелі көшер кезде отты жаққан бүкіл түйе көшімен екі оттың арасына өткізеді. Бар ғой. Енді келін түсірген кезде алады да оққа үстін сипатады жамандығын өзімен отқа май құй отқа май құй деп жатыр отқа май құй деген бар ғой соны жалы ол қазақта болған осының бәрі немен сонда ол бізде сол бұрынғы жағдайда ол метафизика осымен өмір сүрген біз ана сырттағы өрістерді аласамыз енді жарайды ол айтады оның керек емес оның бәрі анау өйту керек бүйту керек деп жатыр да мұның бәрі бірақ соны дәлелі болу керек қой дәлел ол енді қара осы мынау серік қосу деген алғанда осы әңгімені қарасаң серік қосуды әлі біз толық аша алмай отырмыз. Серік қосу қандай? Серік қосу
Алла Тағаланың дәлел түсірмеген нәрселерін не біз соған табынып, шоқынып, соны бір амалға айналдыру керек та? Ол соны серік қосу дейді. Алла дәлел түсірмесе. Алла сендердің атауы әруақтарыңа табынба деп дәлел қай жақтан түсірген? Жоқ қой. Құранда да жоқ. Қайта келінше айтқан, мадақ Аллаға лайық. Құранның бәрі, Құран ішіндегі мадақтан Аллаға лайық. Сәлем Алланың құлдарына арайып деген. Енді сәлем деген Алланың құлдарына тағыну ғой енді. Одан артық не керек? Тұр ғой Құранда. Құранның басынан аяғынан не тұр ғой сен? Сендерді біз не қыламыз? Біз сендерді біз жаратамыз. Біз сендерді тура жолға біз саламыз деп тұр ғой. Бастан аяғына дейін біз деп тұр ғой. Біз деген кім? Алланың бір ғой, бір қуатты ғой. Біз бір қуатына табынбайтын болсақ, сонда оны бір қуатқа дейді. Оны Абай атамыз айтқан. Единица болмаса деп. Не істейді өңшеңдерді? Нөл деген не? Нөл деген сол ана іші ортасы болған теріс ой мінеген нөл деген. Нөл деген жоқ теріс міне. Бәрі нөлден пайда болады да? Міне осында қарпыны мен кезінде философияны бірақ тақыларында таңғалым. Бұл ислам деген баяғыдақ білген екен ғой деп. Біз олардан біз мына Аристот, Сократтерді артық біз білмейді екенбіз деп. Әлемнің философтарына тұр ғой, сонан қазір әлем өмір сүріп жатыр ғой, дін жоқ емес, дін тұр ғой, философия болып та дінде бар енді. Сөз бар жерде дін қаяқтан болмайды. Қазір міне осыны біз көзін жоған соған шырақ туралы алсаң, ол терең кете береді. Енді шал мақұл шырақ зиян екен. Шырақ не дейді? Енді оның біз енді дәлелдеп атсақ, шырақтың пайдасын көріп атсақ, енді сендер енді бұның бәрі Аллаға серік қосындар деген, оның дәлелі жоқ, Құранда тұр ғой. Мұхаммедті әлемге шырақ бұл жібердім деген. Шырақ деген сөз тұр ғой. Біз сөз оғымызға бағынымыз керек қой. Телефон самолетқа оғымызды. Біз бағынымыз ғой сөзге. Біз арабтың сөзін оғымын емес. Міне қазір масхаттыңыз осында қиянет жасап жатқанын біздің арабтың оғымдарын апарып байлап жатыр. Міне. Біздің қазіргі осы түсінікті халықтың түсінігін ұрлап жатыр. Қиянат қой мінекей. Дін деген қиянат мінекей. Міне қиянат қазір. Тарихатшылар да сендер ихсан ұмытты қалыпта сендер тек қана біреуің Нақшбанди біреу сол арқылы ғана сен Алланы танисың ғой. Алланы біз құдайы арқылы өзінің жаратылған құдайы арқылы танимыз. Құдай сипат Алланың өзін арқылы танимыз. Алладан басқа деген сол Аллаға қосылуға қарама қарсы қуаттарды жаратып қойған ол да Алла. Ол да Алла, бірақ оны Алладан басқа, яғни басқа не еді? Ол Алладан басқа не? Алланың өзінен басқа деп айтуы керек еді. Ол Алланың өзінен басқа, Алладан басқа болуы мүмкін емес. Себебі бар Алланікі де. Міне, осы бір сөзден қате кеткен де. Құран аударған кезде Алланың өзінен басқа табынбаған. Сендер Алланың өзіне табынбаған деп тұр ғой. Алланың өзі деген Құдай ғой. Құдайсыз құрайсынбайды. Құдай қайда жоқ? Құдай барлық жерде бар. Бірақ Құдай танысын жоқ тану керек. Соны Абай атамыз қалай? Ол да философия. Ма жамандықты жаратқан Құдай. Жақсылықты жаратқан Құдай. Ауруды жаратқан Құдай. Денсаулықты жаратқан Құдай. Бірақ кедей қылған сені Құдай емес деп. Қарашы міне, қандай түсінік. Құдай бәрін жаратты. Ал енді мені Алла кедей қылмады деген ұғым тағы болмайды да. Өйткені сен тағдырың солай жазып қой. Міне осы жерден біз мына түсінігімізді не алдым шатаса бастаймыз да. Алла деген барлығын баураушы. Құдай соның ішіндегі нұры. Соның ортада. Әр ұғымды өзінің пайдаланатын уақыт келді да. Ол қазақта ғана бар. Қазақтың сөзін бұрғаннан кейін қазақтың жүрін соны біз енді мешіттері болсын өзі осылай уағыз айтып үйретуі керек халықтың. Асу керек санасын. Сонда қазақта не бар жеті сана деген. Басқа жерде жеті сана жоқ. Оның амалы былай ол қуат бар ғой, бірақ соны арнаулы соны меңгеретін оның амалы намазы қазақта ғана тұр. Сондықтан мына шырақ туралы көп әңгіме айтуға болады. Шырақтың қасиетін шырақ. Енді оттың қасиетін мен мынадай деп ойлаймын. Өзім дәлелдеп көрдім да. Шырақтың бір қасиетін. Бір ауру келді, жағына жылан жұмыртқасын дейді ол. Бет алып қойған, бетінен ақты жауып қойған. Мен айтам, ақты жауып қойған көру мүмкін емес та. Ана жүрегін алып қойды. Бет ана алып кеткен кезде ол түр жаман болып кетеді да. Соны ана бұл әйел деген шыдамды ғой. Ана екі жасар баласы бар әйел күтіп жүр қасында.
Сосын енді сұрадым мен, анау келме деп тағы айтылмайсың. Анау деген бір мүмкін емес. Сосын 11 рет не оқы деп, Ясин сүресін оқисың деп. Мақұл енді. Енді орды жатыр ғой. Ал енді анау Ясинді оқып отсам, мен жаныс не қалады? Арылдайды ғой іштен. Арылды мен естіп отырмын. Бұлай ешкім естімейді. Кәдімгі бір жолбарыстың дауысын тоқтамайды, бірақ бір хайуанның дауысы маған ұр деп жаңылса. Сосын қайта-қайта жаңылса бергесін алдында сасып ибнел онда өзі еш шыққан жоқ. Алдында сосын қағазға басылған алдыма әкеп қойдым, сосын солай оқыдым. Ал көр енді, арылыңнан мен қағазыма қарап оқырмын деп. Қағазға қарап отырам, бір кез сасық шықты. Мүмкін емес, анау деген өткір іс тұншығып барады. Деп алмасаң тауы болмайды. Сосын айттым мен білмеймін мен не істеймін. Құран сұрасыншы. А маған неге салды? Айымды шырақ жағып қойды. Міне шырақтың сонда. Сосын алдында енді шырақ, мынандай шырақ жағып қоймаз өзі білмеймін қазір ғой енді мына шырақтың мына несін тауып алды. Мал менен несін саған келді. Қазір ғана келді оған. Өзі алдында сосын мен алып балауыз шамды алдым да, дүкеннен алып келдім, айнала қойдым, серкіп тағыдай. Анау бір жағып қойдық ортасында, жан-жағымыздың бәрінде отыр, ортасында отырып өзім оқыдым. Анау жатыр, сырт қалғандар сыртта тұр. Дым еш жоқ. Рахат анада. Енді оқуымның өзі рахат болды. Сөйтіп 7 күн ба дем салғаннан кейін Ясин менен ана алтыда жағынан тесіп ірің сыртқа шықты. Бәрі қуанып кетті. О болды. Сөйтті алтыда о бала кетті. 12 күн кейін демалыс деді. Сосын айтты ана аға оқыған кезде мен тіптен өліп кетемін, шыдамай жатамын, мен демала тұрайыншы деп та әлде бармай ақ қойды. Сөйтіп қайтыс болып кетті. Алып келген жағынан. Әкелу керек еді та. Ол баланы жеткізген сонда соны өткен өзіміздің ақбұл сұңқарлар соны. Ал соның ағасы сұңқар. Соны жетелеп жүрген мен біздің шәкірттер ғой. Ана бірін арыстан бабаға барып түнеткен, анаған атқан, тасып жіберген, үш ай тасыған. Үш ай тасып жіберген, сонда Құраннан сұрап, соны дерек алу деген жоқ қой. Үш ай тасыған, анау жара ұлғая берген, ерегісіп ұлғая берген, сөйтіп баланың өзі айтты, тоқ көрген деген бар екен, сол ағам неге апармайсыңдар? Айнан көрсеткен ғой. Иә, барып өзіміздің дүниеміз ғой бұны, жетекшіміз ғой деп, содан кейін алып келген, анау ауру асынып кеткен да, соны қайтып алып кетті, міне кетті. Бұндай жағдайды осындай көп болып жатыр, сонда батыл жолы беріп қой, сонда мен сонда көргенім, сонда шырақтың осындай сол алланың берген құдірет екенін сол кезде көзім жетті. Міне иіспенен анау деха деген да иісті кәдімгі сонда енді осыны мен құдамен екеуміз көп неған ол енді профессор кісі ғой күні мен әңгіме айтқан кезде осындай иә рас дейді, бұның бәрі біз дәлелденген нәрсе, бірақ оны біз сол дінмен байланыстыра алмай отырмыз деп қояды да, мынау дейді нені тұзды кислота, серный кислота дейді ғой, күкіртті кислота менен қышқылмен, күкірт қышқылменен тұз қышқылын екеуін бөлек бөлек адамға берсе екеуінен де адам уланып өліп қалады. Енді дейді соңында екеуін дәлме дәл миллиграмм миллиграмм бір біріне қоссаң, адам бір килограмм миллиграмм сондай қоссаң дейді, сөйтсең дейді ол адамға пайдалы нәрсе шығады дейді да, іше бересің дейді оны, ол саған дәрі болып шығады дейді, дәрілер сондай болып жасалады дейді. Ана о дейді жеке жеке айналсаң дейді, ана о адамды өлтіретін дейді. Біз ана дәріні сондай нейтрализациямен не қалады дейді, ана соны ішке барып ерген кезде ана қорытып жібереді дейді, ана ауырды не қалады дейді. Дәрі солай дейді, жеке жеке ол адамды өлтіреді дейді. Бұрын ба? Ұғой. Ұғой. Енді соның бәрін қорытындысы қара қазір айтады да, мынау сәуле альфа гамма бетта сәуленің бар ғой. Анадан бетта сәуле шығады, анадан не қалады, мұның бәрі сәуленіп жатыр, кеше семейді өйтіп жатыр, бүйтіп жатыр дейді да, осындай жағдай болды деп біз бәрі сәуледен жаралдық қой. Міне біздің ақымақтығымыз қазір атомның несі электростанция салуға болмайды, біз құлап қаламыз, өйтіп қаламыз, андай Чернобыль деп осының бәрі шайтанның салғанында біз дамытпау үшін, қазақ халқын дамытпау үшін. Неге кезінде анау Мұхтар Жәкішев кім ғой атом деген, кейін мына атом май қылып жағып жейсіңдер деп айтқан кезінде ырза болғанында, міне батыр ерке осындай болу керек деп, ғылымға батырлық керек. Сонда ол не, мына альфа бетта гамма сәулелерінің бәрі адам деген боқтық қабы дейді, мына боқ қабын өтірмейді да. Оны тағы дәлелдеген оны мына совет хан ба, совет деген бір не бар, ғалым бар, сол жазды кітабын мен оқыдым. Мына неде сондай сәуле шығып кеткен ракета жасайтын кезі Байқоңырда, анау тұрған бөлмеден ешкім өте алмайды, сәуле ал нені скафандр киіп өтіру керек дейді да. Сосын айтсаң енді ана жер оның жарар жері болған ғой, айтып едім ғой, енді ана жерде өте алмайды адамдар, ар жақ кабинеттен сөзіндей болды. Сосын дейді соған дейді ана біреу айтыпты, осыған дейді да біз енді сиырдың боғын жағайды деп айтты дейді да. Сөйтіп скафандр келгенде қабырғаңға сиырдың боғын сылап тастаған екен, ракетасы жоғалып кетті.
Соң таң қалып бұл қалай деп, сиырдың бауын жаптық дейді қабырғаның бәріне. Ешқандай анау сәуде жоғалып кетті. Міне абай атам, адам деген боқтың қабы дегенде. Міне бәрі соны енді көздер жетпеген қол қалай деп. Сонда енді мынау еркектің ұрығын альфа, бетті, гамма сөйлеу ешқашан алынбайды. Ортасынан қойыппай, соғатын қалай. Еркектің ұрығы. Өйткені сол өзі альфа, бетті, гамманың бәрін тоқсатын еркектің ұрығында тұрды. Пайдалы нәр. Міне Алла тағала сол ең қуатты үш сәуледен еркектің ұрығын жаратқанда. Міне соны адам пайда болады ғой енді. Енді біз дейді, соны зерттеп бір ана көл бар дейді, семей жақтау деймін шамасы. Сол су бар дейді, сол суда дейді, ананың дейді сәулелік дәрежесі ол болмайды, соның басына белгі қойып қойды дейді. Мына ауыл бар дейді қасында, мынаған суға түсіңіз, су ішпеңдер деп. Сөйтіп ғалымдарды алып, ана орыстардан соны зерттеуге аппараттарын алып келе жатса, екі бала тыр жалаңаш суға түсіп жүр дейді. Біреу 5 жаса, біреу 7 жаса дейді. Сонан ойбай, ана өлет дейді, сонан құрдық дейді, қол тал. Ана кейінден ағалақ үйіне қашты, үйіне барды дейді бәріміз. Барып дейді, мына бала өлет, біз айтып қойынан бері неге түсіңдер деп. Әкесі бұқ етпейді дейді, ол бейім, бұл қашандан бері түсіп жүрді дейді, ол бұл түрді, сендер қоймайды оған деп түсіп жүрді. Олар қойды алмай мен деп айтты дейді. Соғасын дейді, ана балдар дереу зерттеп қалады дейді, ана өзім аппараттарын алып қой, сәуле жоқ дейді шыққандай. Таптаза дейді. Өзім таң қалдық дейді, біз қорқып жүрсек дейді, ана балдар солай емес суға түсіп су ішіп жүр дейді. Міне бұның бәрі не, осы зерттеуіне қалған нәрсе, сонда не, оны бәрі біз әдемі келеміз ғой, біз соны меңгеруіміз керек. Сонда не қазіргі, соны мен айтып, ана ата жолында мысалы мына сендерге қазір кеймен жүргеннен кейін ешқандай да өйткені сендердің терілерің арасында қос кеңістік пайда болды, соның кезінде мына гел дейді, мына компьютердің ең жоғарғы дәрежесі ақпарат сақтағыш гел. Гелді компьютерлер шығады болашақта. Ана гелді барлық не сим тобы кетеді. Мен гелмен жүректен қызымды алып бардым. Мен гел жағады да камерамен. Ит қарайды да гел жағып. Камераны көрсетіп тұрды. Иә, сол. Мына гелде тұр ғой. Сол гел деген, сол абайдың адам деген боқтың қабы деген сол екі ортадағы гелді айтқан. Оны ұғына ғылымдырын дерматит дейді. Сендердің қазіргі мына киім киіп, мына терілеріңді қайта қайтып өткенде, яна ет пен теріні қой сойғанда бос кеңсіп болды ғой. Сөз жерге мына гел өзінің ақпарат жиналып жатыр. Сол ақпарат ешқандай сәуленді нені керегін алмайды. Мына арт сауыт деген сонан пайда болады. Міне. Енді ақтың екі түрі бар. Ана жерде ақ пайда болады. Ақтың екі түрі. Сол ақ ана соның көлеңкесі 8-ші өрс сол түседі бізге. Арт сауыт деген. Сол ақ ештемені қабылдамайды. Ол естімен ғой, ол Алла тағаланың беретін сауыт деген сол. Ол қан мына бір жаны ақтымыз ақ болып тарта береді өзіне. Ана шайтанның несі ғой енді. Керек не енді керек емес та тарта береді бір. Ана ол тек қана Алла тағаланың бұйрығына қанат қылған нәрселер ғана тартылады да, қалған нәрсені ол ешқашан да өзін сіңірмейді. Міне ал сауыт деген сол. Бізде қазір сол ал сауытын жоғалтып алғанбыз ғой. Бұның бәрі енді қазір қазақта осы ата жолын зерттеуге болды ғой. Кейптің қаласында 2004 жылы ана аппарат шығарып, адамның өрісі онда 6 түрлі мақлұқ болады. Адам мақлұқ деген не ол? Ана перінің баласы ғой. Ана не жылап, солар кіреді адамға. Соны кіретін есіктердің бәрін біз енді адамзат басқарамыз дегенде, бірақ олар 7-ші табылмаған, ол 7-ші қазақты біз білеміз де міне. Біз сонымен жұмыс істеп жатырмыз мақлұқ деген. Соны зерттеуге болады. Олар енді біздің адамның өрісі арқылы кезген ауруды анықтайын басқарамыз деп жатыр. Ал қазақ халқы баяғыда осымен өмір сүргенбіз. Біз соны қазір жетілдіріп жатырмыз, соны меңгеріп жатырмыз. Кәдімгі Құранға тұрып, сендердің бар алып жатқан сырқат беру орысың, осылардың бәрі соны дайын дәрсе оқылып, сол ғылымды бізде соны меңгеріп, біз әлемге соны шығарудың орнына біздің қайта өзіміздің арамыздан шыққан надандар, арамыздан шыққан мына кәпірлер біздермен соғысып жатырмын. Шырағың дұрыс емес, серік қосу деген Алланың дәлелі түсірмеген нәрселерге табыну дейді. Егер де қазақ халқына сендер латынменен сендер байтам деген, сендерді рухани жетілдіремін деген ешқандай Алланың үкімін жұтқан жоқ, латын таңбасымен біз дәлелдеуге қыламыз, біз керемет боламыз деген ол серік қосу. Сол сияқты сенің әкең ғана орныңды алып тастасаң, сенің әкең атымен мен сені текті қыламын деген құдайдың үкімі түскен жоқ. Сен алып тастағаның, ана опып жүргенің, сен сол Аллаға серік қосқан. Сол серік қосқан сөзің жетпейінше, саған мысалы қазіргі айтқан халифаңда тұрған атын кеше көрдім, өзінің әкесінің атын атап қойды. Сен соны өзгертпейінше оған көп нәрсе кірмейді ме? Мейлі сен қамшылай бер, бәріне тұр, ана өзгерту. Мәселе сонда тұр. Атта тұр, ат деген ол Алланың есімімен байланысты ғой ол. Сондықтан ондай майда нәрсе болмайды. Балдарында ғана аттар оп епті қайттан қосындар, сонда жөлі бастайды.
сонда оның бәрі құдайдан, ол бос нәрсе болмайды, сендер қазір бәрін просто сыртын неғылып, ішкі майда нәрсе болып, ол ібіліске ең керек сол да, ана байқамайтын нәрсе арқылы сенің ана неңе кіріп отырады тағдырыңа. Сол өздерің ғой, өйткені құдай оны екі рет қайта-қайта айтты ма, біреу айтылды ма, болды ғой енді. Сонымен өмір сүріп жатырмыз ба, болды. Аян түсті ме сол? Халиф Алтайды көрсетті ме, бұл үшінші аударым деді ме, енді жүз жерден бүкіл қазақ жүз құран аударса да, онан Алла Тағала қуат қоспайды, мейлі қандай қатесі болсын, басқа болсын, халифа Алтай құран аудармаса арқылы қана қуат қосылады. Болды, басқа жоқ. Енді неге мен халифа Алтай деп атады деймін, оған рұқсат беріп қойған біздің бұрынғы тегімізге жалғанып тұр деді халифа атамыз. Бұрынғы тегімізге, сосын Алтай деп қойған соған, оған оп епке оған болмайтын болды. Оны сол айтқан да, ал қалғандарын қазір оң жаман өмір сүріп жатқан бәрімізді құран аударып жатқан жоқпыз ғой, текке жалған. Бізге қазір осы еп кодымызды алуымыз керек. Сонда бос нәрсе деген, бос нәрсе деген мына бос кеңістік. Сен ана алып тастадың, оп епті алып тастадың ба, бос кеңістік пайда болды. Болды. Сенің тегінде бос кеңістік бар. Сол сияқты енді сен кез келген жаңағы латын дүниеңді, ана таңбалында біздің емізде бос кеңістік пайда болады. Өйткені таңбаны қысқарттың, 42-ден сен 29-ға түсіп кеттің, қалған сандардың бәрі бос орынды. Сан деген құдірет қой ол. Біз қанша таңбаны неғыламыз, санды өзгерте алмаймыз ғой. Сондықтан латын таңбасын қойып, сонда 42 таңбаны алып қойып, бірақ оны алатын болсаң, әр таңбаның өзінің киесі бар құдайдан түсетін. Оның киесі иесі жоқ па, сен құрайшы мынандай сызбанып қойған, ол саған таң болмайды бұл. Міне осыны халыққа әлі қалай түсіндіресіңдер, қалай неғыласыңдар, ол сендер осындай күресулерің керек міне. Қазіргі сендерді әлі бос, сендерден көп әңгіме естімейміз, әйтеуір менің қорыққаннан жүресіңдер да көбің. Өйткені не қарсы шығатын болсаң, оттардың басында бірдеңе оқ болады, сынақ болып қалады, баяғы ағудың кезіндегі тұрған жаңағы әдет сол қалмайды. Құдайдан қорқу керек та, мен ешкім емеспін. Оңаша құдайдан қорқып жүрсеңдер, тіптен ол алып тастаңдар. Мен де құдайдың құлымын, мен де сол өзімді өзім түзе алмай жүрмін туған туысқандарым. Сондықтан құдайдан қорқуды үйрену керек. Әр нәрсе құдаймен қорқу болу керек. Жарайды енді, шырақты жалғастырайық.